Ассалаумағалейкум, қадірлі көрермен, эфирде емен жарқын бағдарламасы. Судьямыздың бүгінгі қонағы Қазақстан Республикасының мәдениет қайраткері, ақын, сатирик Жарылқасын Дәулет Мырза. Жәке, студиямызға қош келдіңіз. Алла жазасын. Енді мынау ақын, сатирик Жарылқасын Дәулетті елімізде танымайтындар кемде-кем. Дегенмен енді мынау Алматының зиялы қауымының жиындарында жиі төбе көрсетіп жүретін сізді қай төбенің бауырында дүниеге келгеніңізді көпшілік біле бермейді. Алла жар болсын. Мен мына Шымкент оңтүстік Қазақстан облысы Бәйдібек ауданы қазіргі соның жағында Ағыбет деген ауылда дүниеге келгем. Кішкентай ғана ауыл болатын. Оазис дейді ғой. Өзен жағалай орналасқан ауыл, өзі шөміш сияқты, жан жағының барлығын тау қоршаған. Осы Алматыға ұқсайды. Алматыда жан жағын тау қоршаған ғой. Бір кіші Алматы деп қоямын. Әрі біздің аудан орталығы 35 шақырым жерде, ол жер ыстық болып тұратын болса, біздің ауыл қоңыр салқын болып тұрады. Қыста өте қатты боран болып тұрады, ана жақта ондай боран бола қоймайды. Мұзбел деген бел бар, одан асып кетудің өзі қиын болып қалатын кездер болады. Сондай бір кішкентай ғана ауылда дүниеге келдім. Бұл кезде шілдеге ораза айы шілдеге келіп қалған кезеңдер еді. Сол кезде атам менің қара көйлек киіп алып, көлеңкеде сәл аузын кеседегі сумен шайып-шайып жоңыш қорып ататын. Қайтпай. Және мал бар, малға шөп түсіру керек. Ол шөппен бірге мия келеді. Мия деген өте ащы шөп. Оның мұрынға кірген мия аузын бәрін ашытады. Соны шөпті бастып жинап қояды. Міне сондай бір ортада дүниеге келдім. Және сол кезде біз ақсақалдар болушы еді. Абыз ақсақалдар болушы еді. Солар анам мені ауызашарға жиертіп баратын. Мен ертегі тыңдаймын деп ойлайтынмын, анам ертегісін жақсы көруші едім. Анау ауызашарда ертегілер айтылатын боп көрінуші еді. Сөйтсем қазір хадистер екен, шариғаттар екен, соны ертегідегі майын тамызып айтатын Шәмет атам болушы еді. Өзім атам Ырысбек болушы еді. Өмір ақсақалдар болушы еді. Осы кісілер әңгіме айтқан кезде бірінен соң бірі мен ұйып тыңдап отыра беретінмін. Соқасында ол кісілердің әңгімеден құлағымда қалып кеткен заттар бар. Намазда жамаға топ тұра қалатын. Сондай бір шіліңгір ыстықтың, шіліңгір шілденің бір ыстығына қарамастан ауыз бекітіп, жаңағы намаздарын оқып жатқан қандай бір керемет көрініс дейсіз ғой. Енді сіз енді мынау әкеңізден ерте қалдыңыз. Мынау әкесіз өткен балалық шақ сіздің тәрбиеңізге өзінің салқын тигізбеді ме? Жалпы мынау анаңыздың иығынан түскен салмақты қай жасыңыздан сезіне бастадыңыз? Мен әкемсіз өткен балалық шағым менің көп нәрсені біліп өсуіме септігін тигізіпті. Өйткені мен шешем әкемнің жоқтығын білдірмеуге тырысты. Не киім, не ішем дегенім жоқ. Барынша жүгіріп жүрдім, бірақ мен анам екі анам болды. Үлкен анам және кіші анам. Сол үлкен анам бауырында өстім. Кіші анамда туғанымызбенен, кіші анамды өзі әкем тұяқсыз кетпесін деп үлкен анам алып берген. Өзі бала туып алмағасын, денсаулығы болмағасын өзі алып берген. Біз содан туыдық. Сонда кіші анам үй сыпырушы болатын. Мен кішкентай кезімнен соған барып отын жарып көмектесетін едім. Маған әрі ол енді анамның сондай бір тәжірибесі болу керек, енді ақылдылығы болу керек. Мен сол отын жаруға барғанда қазіргі балаларда емес мереке сияқты көретінім. Мерекеулігі бара жатқандай көмір тасып беруді, жаңағы отын сап кетеміз кешке таман анамыз екеміз, соған бір мерекеге барып келгендей жасап қайтатынмын. Бізге түсетін салмақтың барлығын үлкен анам өзінің иығына тосып алып отырды. Бір күні мынандай бір оқиға болды. Анам екеуміз кетіп бара жатқанбыз. Контор дейміз, жаңағы пенсия алады сол жаққа барып, пошта да бар соның ішінде. Соған қарай анаммен бірге кетіп бара жатқам. Сол кезде үлкен анам жаңағы көпір салып жатыр еді, ақсақалдар көпір салатын, ауылда ақсақалдар көпір көп салатын. Сол жаңағы қасынан өтіп бара жатып, ей мынау жетім бала қалды қой, мынау жетім бала болып қалды ғой, сендер осы жетімнің маңдайынан сипамайсыңдар ма деп қалды. Сөйтіп еді, Бектал деген көкем айтты. Кім айтты жетім деп? Жетім емессің,
бұл бала жетім емес. Сен жесірмін деп тұрсың ба? Сен жесір емессің. Енді қайтып үйтіп айтушы болма. Және біз Жүнісбекті жақсы көретін әнелер барымыз. Деп айтты. Мен әкем аты Жүнісбек еді. Содан кейін Аллаға шүкір, Аллаға шүкір. Жетім емес менің балам, жетім емес деп мен жетектеп алып кетті. Бір сөзіңізді айтыпсыз ғой. Әкемді құрметтеу арқылы үлкендерді құрметтеуді үйрендім деді. Енді мысалы сіз енді әкеңізден 2 жасыңызда қалсаңыз, бұл сөздің астарын қалай түсінуге болады? Мысалы, нені түсінуге болады? Иә. Мен мынау әкемді құрметтеу арқылы мына жақсы әке жаман бала қырғырлазық дейді ғой. Менің әкемнің кім екенін анам маған түсіндірді. Әкемнің кім екенін маған түсіндірген соншалықты маған әкемнен үлкен асқартау болған емес. Патшалардың патшасы мен әкем сияқты сезіндім. Менің әкемнің кезген жерде әкем жақсылықтарын айта беретін. Және бір айтқан сөзін он рет айтса да мен тыңдаудан жалықпайтынмын. Осы арқылы маған әкем үлкен асқартау болып қалыптасты. Және әкемнің құрдастарына айтатын: "Міне, сен пәле Түймебектің баласысың. Сен Әбдірәсілдің баласысың айналайын." Өзінің әкемнің құрдастарына айтатын тұғын. "Міне, сен пәлен сенің баласысың, әкеңнің құрдасы" деп мен қасымда есіп жүретін. Міне, болсы әкемнің жақсы қасиеттерін әбден маған айтып, үлкендердің барлығы маған сол әкем сияқты көрінетін. Кім Жүнісбектің баласы десе, мен соның артынан барып, жүгіріп барып, амандасуға жүгіріп баратынмын. Және сондағы әкем маған патшалардың патшасы сияқты көрінетін әке, жай әшейін арба кешеді. Арбайдайтын әкемді маған патшадан да биік қып, маған құлағыма сіңірді. Және осы әкем қатарлы адамдардың барлығы маған өте биік боп көрінді. Өйткені анам, анау сенің әкеңнің құрдасы. Әкең өлсе өлсін, әкенің көзін көрген өлмесін деген айналайын амандасып тұр анау адамға. Ана кісіге барып сәлемдесіп кел, ананың қолын ал деп үнемі анам айтып отыратын. Осы арқылы мен үлкендерді құрметтеуді үйрендім, үлкендерді сыйлауды үйрендім. Жәке, енді мынау сөз әлеміндегі қадамыңызды, соның ішінде мынау журналистикадағы өзіңіздің жаңағы алғашқы сапарыңызды мынау аудандық газеттегі фототілші ретінде бастаған екенсіз енді. Оған фототілші болып келуімде бір қызық болды. Мен де өзім оқуға түсе алмай қалдым. Оқуға түсе алмадым да, содан соң мен мектептен бастап фотоға түсіретінім. Содан мен аудандық бір Исатай деген көкеміз бар. Сол мен ертіп алып, аудандық мәдениет бөліміне апарды. Содан кейін фотограф мен қабылдады. Ол кезде фотограф мамандығы өте аз болатын болу керек шамасы енді. Солай деп қабылдады, мен Красанева деген сапқос сол кездегі. Сонда фотограф болып жұмыс істедім. Сол кезде мен енді жоспарды артығымен орындайтынмын. Жас баламын, ешқандай ұйықтамаймыз, жүгіреміз де жүреміз. Бұрында біреу 60 сом өткізетін болса, мен 200 сомға дейін өткізетінмін. Сол алғашқы жылық мен 2 жылдай сонда істедім. Алғашқы жылы озықтардың қатарына қосылдым. Сол кезде интервью алуға Елтай Даумен деген үлкен кісі, ақын кісі келді аудандық газеттен. Аудандық газеттен келді, ақынды келді деп атыр. Сол кезде сондағы Домбыта дейміз, өте үйінің, кішкентай ғана өте үйінің басшысы, сол кездегі меңгерушісі Ермек апайымыз бар еді, сол мына жігітпен де сөйлесіңші, осы қазір ауданда ең бірінші орында тұр, жас бала ғой, бірақ көріңіз деп мен сөйлесіп отырып, Елтай Даумен, "Сен кім баласың?" деді. "Жүнісбектің баласымын" дедім. Сол кезде ол, "Сен Чүкеңнің баласысың ба?" Ол кісі ақын еді ғой, ол кісі өлеңді керемет айтатын еді, Біржан Салды жатқа айтушы еді. Мен ол кісінің ат машинасында, ат машина деген болған, атқа жегеді, шөп орады. Арт жағында баласы отыратын едім мен. Қасықтың түсіріп қайттан көтеріп отыратын едім. Атты үстінде отыратын едім, қасықтың көтеріп отыратын көкем екен. Ана атқа отыратын бір баланы, осы оңға бұрып, солға бұрып отыратын бір бала отыру керек екен. Сол Елтай Дәуменов, сол атта отыратын бала екен ол кезде. Кішкентай бала, сол кезде маған небір қиссалар айтушы еді. Отырған кезде кешке таман бәріміз Чүкеңнің қасында жиналушы едік. Оқысы небір әңгімелерін тегін ақтушы еді. Бәріміз күн сайын сол бір концерт көргендей, бір
жақсы әңгіме тыңдағандай күн сайын қасына шықпаушы едік, отырушы едік қасында. Деп көкем тұрып ұзақ әңгіме айтып кетті. Ұзақ әңгіме айтып отырды да, сен содан қалған тұяқсың ғой, сен өлең жазбайсың ба деп сұрады. Мен мектептен бастап өлең жазатынмын деп. Алғашқы өлеңдерім аудан газетінде жарияланды дедім. Ой, айналайын, сен шүкең тұяқсың ғой деп, маған маңдайымнан сипап көп әңгіме айтып кетті. Көп әңгіме айтып кетті де, бір күні аудандық газетке фототілші керек болып қапты да, маған сондай бір шақырту жіберіпті. Осы бала келсе кетеді. Содан кейін ол өзінің өлең жазатыны бар деп, бас редактор ол кезде Адырбек Көлбаев деген ұстазымыз, сол кісінің алдына алып барды, кішкентай баламын 19-дан. Ол кісі мені қабылдады. Өзім сасқалақтап жүрмін, білмеймін. Аудандық газетке жаңадан келгенбіз, оның не қыр-сырын білмеймін, өлең жазатын болмаса. Соныменен жұмысымыз басталып кетті. Енді одан кейін неше түрлі салаларда шыңдадық. Сонда мен мынау нәрсені түйдім. Осы кішкентай баламын ғой, сол кезде жақсылық жасау керек екен ғой деп ойладым. Шешем айтушы еді, сенің әкең 5 жасар бала жұмсаса бара береді деуші еді. Сенің әкең сөйтіп бара беретін, 5 жасар бала жұмсаса кете беретін еді. Сенің әкең өз бұзаулады десе де сенетін еді. Сенің әкең біреуге жамашылық жасай алмайтын еді, ол қолынан тек қана жақсылық жасайтын еді. Өзінің ағасы, інілерінің бәріне үй сап беріп, ағашты асып сүйіп жүретін кісі болған екен. Барлығын әйтеуір жетім жесір көмектесіп жүретін сондай адам болған екен. Шынында да біздің жақсылық жасауымыз бір дәнеккемен бірдей екен, болмаса бір ағаш еккемен бірдей екен. Оны біз жемесек те, ол ағаштың мәуелі ағаштың мәуесін біз жеп үлгере алмасақ та, оны біздің ұрпағымыз жейді екен. Өзіңіз армандаған Қазақ ұлттық университетінің журналистика факультетіне оқуға түстіңіз. Оны кейін бітіргеннен кейін Жалын журналында жұмыс істеген екенсіз. Осы Жалын журналындағы жылдар сізге не берді, не үйрендіңіз? Жалын журналында мен көрген пайдалар, мен барынша кішкентайымнан әкем адал болды, әкем шыншыл болды деп өскен мен, енді Мұхтар Шахановтың аңқаулығын, Мұхтар Шахановтың адалдығын, Мұхтар Шахановтың отын, оттылығын қасында жүріп, қасында қарамағанда жүрміз ғой енді біз. Соны үйрендім барынша. Және сол Жалын журналымаған берген пайдасы Жұматай Шашты айылы, мықты прозаик, ақылды адам еді. Қазір Қазақ әдебиетінің бас редакторы Рахымжан Отарбаев, өзім досым Есенқұл Жақыпбеков, осы төртеуміз бір кабинетте отыратынбыз. Мен ең кішкентайымын, жаңадан келгенмін, Есенқұлдан мен үлкен. Осы кісілердің мен және осы Жұмабай Шаштайұлының жақсы әңгімелерін, Рахымжан Отарбаевтың қайтпайтындығын және мынау Есенқұл Жақыпбековтың кеңдігін осы қасында жүріп тағы да бойыма сіңірген сияқтымын. Кейде сөйтіп ойлаймын, осылардан қарадым, осыларға бірге жүргесін сіңетін сияқты. Бір нәрсе болатын болса, осыларға қарап қоямыз, ей, баяғыда Жұмабай ағамыз бүйтпеуші еді ғой, Рахымжан ағамыз өсіп қайтпаушы еді ғой деген ой болып қашан ер жеткенше сөйтіп жүрдік. Жалпы мынау енді жаңағы сатира деп айтып қалдыңыз ғой. Осы мынау сатира жанрына деген өзіңіздің бейімділігіңіз, қызығушылығыңыз қалай басталды? Неден басталды? Мен енді жалпы қызық мынау адам сәл әзіл сүйер қауымға, сәл әзіл сүйсеңіз, біздің Шымкент сатирик жасап шығаруға бейім тұр. Өйткені ол жерде бір бай юмор бар біздің Шымкентте. Тұспалдау сөйлеу бар. Және мақтамен бауыздау бар біздің Шымкентте. Мақтамен бауыздап сөйлейді. Сонымен бірге мен Көпеннің өлеңдерін оқыдым. Көпен Әмірбектің өлеңдерін оқыдым. Содан соң осыларға еліктедім. Осындай бір сатирик болсам екен деп, сол аудандық газетте жүріп, ақырында Тұзақ деген бөлім аштым. Тұзақ деген бөлім аштым. Сол Тұзақ бөлімін істеп, бұнда қызықты фельетондардың жаңағынау, ол кезде Қожа Кейіптен сабақ алдық. Темірбек Қожа Кейіптен. Ол кісінің сатиралық жанрлары кітабын мен жастан оқыдым. Жаттадым кейбір жерлерін. Олар қалай жазылады, олар қалай болуға тиіс. Соның бәрін зерттедім. Содан соң қызықты-қызықты фельетонға формалар енгіздік. Фотофельетон деген нәрселерді ойлап таптық. Жалын журналы деген кезде сатиралық бөлім жүргізіп отырмын онда да. Сіз енді жеке кәсіптің соңында кеткеніңізді білеміз. Жалпы осы мына бизнеспен дейміз, жеке кәсіппен айналысуыңызға
сізге не түрткі болды, не себепті ден қойып кеттіңіз осы? Мен енді жеке кәсіп, біз енді мынандай бір сатириктер едік, мынандай бір ақындар едік біз кезінде. Біз ақша керек жоқ, ақша біздің творчествомызды бұзады деген түсінікпен жүретін едік біз. Артық ақша, артық дүние біздің талантымызды ап қояды деп жүретін едік. Содан соң бізге сондай бір қазір қоғам қайта құру басталды. 90 жылдары нан таппай қалатын кез болды. Сол кезде жан жағыма қарасам, Олжас Сүлейменов деген ақын бай екен. Кәдімгі мықты машинамен жүреді, үстінде джинсы киіп алады Олжас Сүлейменов. Содан кейін Мұхтар Шахановтың киімі қандай, үйі қандай тамаша. Осылардың бары бай ғой, бірақ екеуі де мықты ақын ғой. Мен нағып осы бай болмаймын деген ой келді маған. Өзі жасалашта сөйлеген сөз жүргізіп жүрген кезім өзі. Соның редакторы ма, өзі газет болды, соның редакторы мен сайлап қойды. Сөйтіп жүрген кезіміз ғой енді. Сөйтіп жаңағы мен бір кәсіп ашайыншы деп ойладым. Содан кейін не істеймін мен? Осы баспа ашайын деп Аяз би деген жігіт болды, Аяз би деген досым болды. Сол Аяз биден сұрадым, осы не істеуге болады? Кейбір жігіттерден сұрап айтпай қойды. Содан сол Аяз биден сұрамын, оңай ол деген. Баспа ашасың. Содан кейін типографияға бастырып аласың. Бірек шадамен жұмыс істейсің, бұл солақ деді. Шынымен солақ па деді, сөйтіп бір типография тауып берді. Шынында да қарап отырса, өзім редактор болуға шамам келеді. Содан кейін не істеймін деп ақша іздедім мен. Кітап шығарып ақша керек қой. Сөйттім дағыны, мынау түйені таныған жапырақ дейді ғой енді. Өзім ең жақсы көретін сатирттерім бар, өзім ұстаздарым бар. Әр үлкені Көпенағым ол кезде пысық, мықты Үмбетбай көкеме барайыншы деп Үмбетбай Уайдинге бардым. Бір Әділгерей деген досым бар. Сол Әділгерей деген досым ол кезде бизнесмен, мықты ақшасы көп, мына қалтасында доллары 200-300 доллар жүреді әйтеуір. Жүн сатады, мықты ақшасы көп. Соған келдім дағы, бер кел маған біраз ақша бер. Не қыласың оны? Үмбетбай Уайдин кітабын шығарамын. Ей, өзің кітабын шығармайсың ба? Қорықпайсың, көкем кітабын шығарайық. Онда мақұл берейін. Сөйтіп 5000 ба, 10000 ба доллар берді маған. Сөйтіп көкем бардым. Көке, сіздің бір кітабыңыз шығарсақ. Ойбай, мына заманда кім кітап жауап беріп отыр? Маған кім ақша береді? Ой, көк ақша тауып қойып, қайғындап қойын мен оны. Осындай, осындай, Әлгерей деген досым бар, сол ақша берді маған. Нандай ақша берді? Ойбай, шақыршы үйге. Үйге келіп, Әлгерейге ырза болып, батасын беріп, жаңа үйде шайын беріп, Әлгерей емес, ана кісі Үмбетбай Уайдин көрген емес. Мен Үмбетбайдың кітабын, біз беріп, соған кітабын шығарайын деп жатқан мен мәзбін. Соны менен Үмбетбайым кітабын шығарайын деп жатқан емес. Үш мәз адам отырдық дастарханның басында, жеңешем үлкен Қожа Насыр, кішкентай Қожа Насырларын алып апты ғой деп, ол жеңешем мәз. Сөйтіп, алғашқы кітабымызды 5000 тиражбенен, мына ол кезде бір баспахана болатын, жоғары кеңестің баспаханасы. Сонда бастырдық, сөйтіп шығардық, сөйтіп Үмбетбай Уайдиннің 60 жылдығына тарту еттік. Және содан біраз ақша қалып кетті де, мен бір москвич сатып алдым. Әділгерей біраз ақшаны қалып кетті, бірақ саған бермеймін, мен москвич сатып аламын деп, бір сары москвич сатып алдық. Міне осылай бастап кеттік жұмысты. Сөйтіп баспа жұмысы басталды, кейіннен типография сатып алдық. Дегенмен енді сіз мынау бір сөзіңізді айтыпсыз ғой, 14 жыл бизнестің соңында елес қуалап жүрдім деп. Иә, иә. Бизнес енді сізге бірден жалынынан ұсатпады ма сонда? Иә, иә, иә. Мен оны ойлағам. Осы бизнеске баратын кезде бір 5-6 ай байып алайын, әрі кетсе 1 жыл байып алайын, содан кейін қайтадан келем ғой деп ойлағам. Сөйтсем, ол банкротқа ұшырайды екен. Бірінші бизнеспен айналысатын адам бірден банкротқа түседі екен, дымы қалмайды екен. Түгі қалмайды екен, өйткені жай 5-6 айда айлық берсе де Ленин жас газеті кейін жасалаш болды ғой, ол айлық беретін еді. Үйімізді асыраушы едік. Ақырында бізде үйде ештеңе қалған жоқ. Мынау үйдегі жеңгеңіздің туған күні Раушан, соның туған күніне келген гүлді сатып нан алған кезімізде болды. Ал енді намыс қой, анау Ленин жасалаш қайттан баруға намыс жібермейді. Мен қалайда мынаны шығаруым керек деген ой тағы да тіреліп тұрып алған. Бала, кішкентай баламыз өсіп жатыр. Бірінен кейін бірі олар босанып, ол тағы да дүниеге келіп жатыр. Оларға табатын нан жоқ, бірақ қонағым тағы да көп. Қонақты шақырмай отыра алмаймыз, қонақты қайтып күтеміз. Анау магазиннен құмшекерлер болады, сатылатын қанттың қоқымдар болады. Бұл арзанға сатылады, соны аламыздағыны Раушан ванилин деген бар, соны қосаттағыны қайнатып қалыптар бар, әйтеуір қораз кәмпит жасайды.
содан кейін бауырсақ пісіреміз, содан кейін бауырсақ ортасына қоразған пи қоямыз дағыны топырлатып адам етіп келеміз соған. Топырлап қонақ қойып отырамыз. Өстіп жүріп, біз қанша жыл өтіп кеткен білмей қалдық. Өзімізді сыйлайтын мына оқырмандар, жаңағы мына жазушылар қалыптастыру үшін еңбек еттік. Сөйтіп жүрген кезде біз творчестваға қарамай ақша санап үйреніп кеттік. Баспахана алдық. Анау азы көрінді. Содан кейін өз баспаханамыз болсын деп 10 алдық. Өз жүргенде 14 жыл өтіп кетті. Мен сатираны қайтып жазамай қалдым. Сатираны қайтып жазамай қалдым да, қайтып орала алмай қалдым. Тамаша ойын сауық отауына өзім істеген бір күні 15 жылдығы ма, 25 жылдығы ма болды. Соған мен көмектесейін, демеуші болайын деп. Ол кезде енді ақшамыз болды. Бәрін жасадық қой енді. Сөйтіп барып демеуші болуға шамамыз келіп қалды ғой енді. Сөйтіп барсам Лұқпан Есенов деген жақсы ұстазымыз бар еді. Жақсы адам еді ол кісі. Өте қатал еді тағы да. Ей Жарылқасын, сен сатирик Жарылқасынсың ғой сен. Өлдің ба дүниеден? Афишам шығарып бер рахмет. Бірақ сен айналайын отыр столыңа. Тамаша тамаша әңгімелер жазып берші бізге. Қажет. Сен керексің деді. Ол мақұл деп үйіме келдім дағын. Мен жазамын енді ертеңі біз тамашада істеймін. Сен нендер үшін сен жұмыс істе мынаяқ. Сен істей бер. Мен мынау тамашаға барып көмектесем, сол жақта отырамын редактор болатын болдым. Бір күн отырдым, бір апта отырдым. Бірдеме жаза алмадым. Ештеме жаза алмай қойдым. Ештеме жаза алмай қалдым. Өйткені сатира, сатирик болу ол енді басқа дүние, басқа әлем. Басқа көзқарас. Тіптен бөлек көзқарас қой ол. Мынау сондай бір қоғамда жүріп, қайтадан сатираға айналып келу қиын. Сөйтіп сатирадан ажырап қалдым. Бұл енді сіздің мына баспа жұмысынан алған ащы бір сабағыңыз, ал енді пайдасы қандай болды енді сол? Пайдасы таразыға салсақ қайсының салмағы басым? Алған пайдаңыз бен айырылғаныңыз. Мен енді айырылғаныма өкінбеймін. Айырылғаныма ешқандай өкінбеймін. Менің пайдасы мен осы баспа жұмысынан көп адамға көмектесуді үйрендім. Көп жерге көмектесуді үйрендім. Өйткені менің кішкентай кезімде анам әкең бәріне көмектеседі деп үйреткен. Мен көмектескенді мынау жақсы нәрседе бұғындым кішкентайымнан. Және көмектесе беру менің мынау бір ішкі дүниемде қалыптасып кетті. Содан кейін мынау қазіргі тағы да бір қажет нәрсе осы баспада қоғамға не қажет? Біз ұрпағымызға не қажет? Болашақ ұрпаққа не қажет деген нәрсені ойлау менде қалыптасты. Мәселен, қазір оңтүстік Қазақстан облысынан біз 500 томдық қазыналы оңтүстік деген ғылыми еңбектер жариялап жатырмыз. 100 шақты ғалым жұмыс істейді. Оның 40-тай ғалым, қалғандар журналистер, тілшілер сондайлар. Олар не істейді? Біздің осы 500 жыл бұрынғы, 700 жыл бұрынғы, 300 жыл бұрынғы ата-бабаларымыз жазып кеткен, қалдырып кеткен үлкен еңбектерді, біреу Лондонда табылады, біреу Иранда кетіп қалған, біреу Қытай жақта жатыр, біреу Түркияда жатыр, осылардың бар, біреу Ауғанстаннан алып келген жұмыстар бар, осылардың барын жинап, ұсынып қазір жатырмыз. Істеріңізге Алла сауаптан жазсын дейміз. Енді мына әңгімемізді қайтадан мынау тәрбиеге, бала тәрбиесіне қарай ауыссақ, жалпы мынау баланың қандай болмағы әкенің қадіріне байланысты. Ал енді сол шаңырақта әкенің қадірі болмаса, ол жерден мысалы ол ортадан, ол отбасынан жүгенсіз ол ұятсыз қыз шығады. Осы үймен сіз келісесіз бе? Еркек пен әйелдің үйде орны ауысса, үй болмайды. Оларға өмір сүру өте қиын. Күйеуі қандай болса да, ол үйдің қожайыны. Қоғамда әкенің орны бөлек, әке дастарханның басында отырып, балаларына бұйрығын жүргізсе, ананың сыйлады деп айтылады. Ал енді, мәселен, мынандай нәрсе бар. Күйеуі әйелін сыйламайтын үйде, балалар анасын сыйламауы мүмкін. Ал енді әйелі күйеуін сыйламайтын үйде ешкім сыйламайды. Енді бір сөзден айтқан кезде мынау әкені төрге шығарып төбеге көтерген жерде мына анаға деген құрмет те жоғары болады ғой енді. Әрине, өйткені әке асқар таудай болып отырса, әкеден ыққан бала санасыз болса, әкесінен ығады. Саналы болса, әкесін құрметтейді. Санасыз болғанның өзі әкесінен ығады. Санасыз баланың өзі әкесінен ығып тұрса, шешесін сыйлайды.
Ал енді тағы да бір қызық бір тәмсіл бар. Ақылды әйел күйеуін патша етіп, өзі патшаның әйелі болып өмір сүреді. Ақымақ әйел күйеуін құл етіп, өзі құлдың әйелі болып өмір сүреді. Ал енді тәжірибе дегеніміз қызық қой. Мен қызыма жеке бір әңгіме айттым тағы да. Тағы да қызым мен енді тұрмысқа шыққасын әңгіме айту керек қой. Сырласу керек қой мен. Сонда мен айттым, күйеуіңді қайрат керек дедім. Күйеуіңді қайрат керек дедім. Қоғамның қайраткері болсын. Мемлекеттің қайраткері болсын. Істеген жерінде ол мықты ет дедім. Оны қалай істейін бе? Мен енді оның бастығы емес болып, қызметін көтеретін. Сен күйеуіңе үйде отырып бағын. Не айтса да тырп етпей бағын. Ол сені бағындырып үйренсе үйіңде, ана жақта қарамағандағы адамдар бағындырып үйренеді. Және сен оған бағынышты болсаң, ол сен арқылы билікті түсінсе, қоғамға айта алады, ей, сендер бетіңдер деп ақыл айта алады, маңдай жарқырап жүре алады. Ал үйден сен талаптассаң, әйеліне сөз өтпеген еркектің көшеге шығып, біреуге әңгімесі өтуі қиын. Сыр етіп дүниеге келгеннен кейін, әрбір жұмыр басты пенденің бақытты болуға хақы бар. Дегенмен, әркім сол бақытқа барар жолды әркім өзінше таңдайды. Сіз сол бақыттың кілті қайда деп ойлайсыз? Бақыттың кілті ол енді осының бәріңіз білесіздер, бақыттың кілті ол исламда. Мынау біздің қазақ болып кезінде жоңғарға жұтылып кетпей, қазақ мемлекеті болып қалып кеткенімізде исламның себепкерлігі. Төле би, Қазбек би, Айтеке бидің даналығы қазақтың бәрін жинады. Аллах Тағаланың сол бізге жіберген исламының қақ жолыменен біздің қазақтың ұрпағы сақталып қалды. Ал енді өмірдегі біздің бала шағамыз, біздің жанұямыз сақталып қалу үшін бізге ислам керек. Ұлы жаратушымыздың қазаққа нәсіп еткен тағы бір бақыты ол енді мына тәуелсіздігіміз. Осы тәуелсіздігіміздің баяндылығы үшін сіз не істедіңіз, және басқа жалпы әрбір қазақстандық не істеу керек? Енді тәуелсіздігіміздің баянды болуы үшін енді менің қолымнан не келеді? Менің қолымнан жазуғаны келеді ғой. Бұл да бір әйтеуір қолымнан қарлығаштың қанатымен су сепкеніндей сол сияқты ғана нәрсе ғой енді. Ал енді мынау бізге тәуелсіздік оңайлықпен келген жоқ. Тәуелсіздік Алланың берген сыйы бізге. Мұндай мамыражай заман, өз еркіміз өз қолымызда заман бізде болған емес. Біз жоңғардан құтылдық па деген кезде Қоқан келген, Қоқаннан құтылдық па деген кезде Ресей келген. Өзіміздің шекарамызды жауып, әуелі Құдай өзіміздің президентіміз, елбасымыздың арқасында мынау шекарамызды қымтап, енді шекарадан еш мемлекет аттап кете алмайды бізге. Осының қадірін білуіміз керек. Біз кейде шынында да ойлап қоямыз, осы қоғамда біз осы тағы да бір нәрсе керек сияқты, тағы да бір нәрсе жетпейтін сияқты. Адам тойған сайын шешем айтушы еді, осы қазақтың тәмсілін айтушы еді, тойған сайын тәуба қыл деп. Тойған сайын тәубе етіп, күнәларынан кешірім сұрап, қарын тойдыға Аллаға шүкіршілік айтып отырудың орнына біз тағы да қарнымыз қампая түссе екен деп ұмтылатын заман тап болды. Кеше ғана 90-шы жылдар талаумен тамақ іштік. Мен жаңағы талай адамдарды көрдім, қара ұн таппай отырған адамдарды көрдім сол кезде. Ұны жоқ үйінде. Көршісінен бір тостағы ұн алып келіп жүрген адамдарды көрдім. Бидайды кебегін жеген адамдарды көрдім. Қазір ішкеніміз алдымызда, ішпегеніміз артымызда заман келдік. Біз осыған шүкір етуіміз керек. Уақыт бөліп келгеніңіз үшін сізге мың алғыс. Алла сізге екі дүниенің абыройын нәсіп етсін деп тілейміз. Құрметті көрермен, бүгін студиямызда қонақта болған Қазақстан Республикасының мәдениет қайраткері, ақын, сатирик Жарылқасын Дәулет мырза. Емен жарқын әңгімеміздің басында келесі көріскенше.